Атырау облысында ауылдық округ әкімдері бас қосты. Жиында елді мекен басшылары 4-ші деңгейлі бюджеттің кіріс базасын ұлғайту, сайланған әкімдердің функциялары мен өкілеттіктерін жоспарлау жүйесін әрі қарай кеңейту туралы пікір алмасты. Сондай халықтың табысын көтеріп, әл-ауқатын арттыру мәселелерін назарға алды. Осыған байланысты өңірде ауыл аманаты жобасы жүзеге асырылып келеді. Атырау облысы бойынша былтыр 1,5 миллиард теңге бөлінді. 192 микрокредит беріліп, 218 жаңа жұмыс орны құрылды. Күнделікті мәселеге байланысты, тендер мәселесі қол байлау болып келді. Жылдың басында тендерді жариялайды, ол тендер жарты жыл жүруі мүмкін. Жарты жыл қоқыс тазаланбайды дейтін сөз. Осындай осы мәселелерді былтыр келгенде әкімдер көтерді, соны биыл шешіп жатырмыз. Елді басқару үлкен қызмет, жауапты қызмет, соған байланысты Аманат партиясынан тағайындалған, сайланған әкімдерге байланысты да біздің партияның тарапынан да сұраныс көп, талап көп.